Дәл осы сәтте Ақтөбеде әлеуметтік кәсіпкерлік бойынша халықаралық форум өтуде. Басқосу барысында мемлекет, бизнес және үкіметтік емес ұйымдардың сәтті серіктестігі төңірегінде жоспарлар құрылмақ. Форумға Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Мәдина Әбілқасымова қатысады деп күтілуде. Өңірдегі меншікті тілшіміз Мансұр Есқожин қазір студиямен тікелей байланыста. Мансұр, әлеуметтік кәсіпкерлікке бизнес саласы өкілдерінің қызығушылық деңгейі қандай? Мансұр, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн, Жанар. Форум жұмысына 1000-нан астам кәсіпкерлер қатысуда. Соған қарағанда әлеуметтік кәсіпкерлік алдағы жылдары ел көлемінде кеңінен таралуы тиіс. Бұлай деп айтуға жөн бар, себебі бүгінгі форум еліміздің барлық өңірлерінен кәсіпкерлерді жинаған. Өзара тәжірибе алмасуға форум аясында өтетін шеберлік сағаттары бірінші кезекте септігін тигізуі тиіс. Бұл орайда Қазақстанның 100 жаңа есіміне енген Шахан Жолдасбаевты айтып өтуге болады. Облыста әлеуметтік кәсіпкерлікті сәтті жүзеге асырып отырғандардың бірі. Шахан ашқан мамандандырылған құрылыс компаниясы Ақтөбеде 50-ден астам пандус пен арнайы көтеру құрылғыларын орнатқан. Жас кәсіпкер мүмкіндігі шектеулі жандарға кедергісіз орта қалыптастырумен шұғылданса, Ботагөз Дүйсекова сал ауруына шалдыққан бөбектерге арнап балабақша ашуды армандайды. Осыдан 7 жыл бұрын ғажап балаларды дамыту орталығын ұйымдастырған. Қазір бұл жерде қолары баға таңылған 116 бүлдіршінге мемлекеттік тапсырыс аясында түрлі көмек көрсетіледі. Если бы, конечно, государство выделяло бы деньги. Егер мемлекет тарапынан қаражат бөлінсе, мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған ата-аналарға айтарлықтай көмек болар еді. Ай сайын шамамен 40 мың теңге бөлінсе, салалық мамандарға төленетін 15 мың теңгені ата-аналардың қалтасы көтереді. Бұл жұмыс бірінші кезекте кәсіпкерлердің қалтасын қалыңдату емес, бұл әлеуметтік әлсіз топтарға нақты көмек көрсетуге бағытталуы маңызды екендігін түсіну керек. Мансұр, форум жұмысына өзге елдерден де сарапшылар келгендігі белгілі. Олардың қазақстандық әлеуметтік кәсіпкерлікке деген көзқарастары қандай? Я дәл солай, Израиль, Түркия, Польша, Грузия мен Қырғызстаннан сарапшылар жиналған. Бүгін қонақтардың бірқатарымен сұхбаттасуға сәті түсті. Олардың айтуынша, бірінші кезекте үкіметтік емес ұйымдардың белсенділігі мен бизнес саласының қызығушылығы әлеуметтік кәсіпкерлікті дамытуға оң әсерін тигізеді дейді. Мәселен, белгілі израильдік компанияда 3000 мүгедек жан еңбек етеді. Бұл жалпы жұмысшылардың санының 95%. Қалған 5% психологтар мен дәрігерлер. Бұл әлеуметтік әлсіз топ өкілдерін қоғамнан алшақтатпаудың айқын мысалы. Біздің компанияның әлемде 28 өкілеттігі бар. Әскери киім тігіп, салқын су көлемін есептеу құралдарымен жинаумен жолданамыз. Арнайы оқылған психолог мамандары күнделікті қызметкерлерге көмек көрсетіп отырады. Форумның өтуіне мұрындық болған Қазақстан іскер әйелдер қауымдастығы арнайы фотокөрме ұйымдастырған. Бұл жерде ақтөбелік кәсіпкер әйелдер туралы ақпаратпен танысуға болады. Облыс орталығынан бөлек аудандарда да шаруасын дөңгелетіп отырған нәзік жандылар аз емес. Жалпы бүгінгі форумның басты тақырыптарының бірі мүмкіндігі шектеулі азаматтарды жұмыспен қамту болып отыр. Қызмет көрсету саласы мен шағын өндіріс орындарында олар 12 мүшесі сау адамдармен бірдей еңбектенуге қауқары бар. Бұл орайда әлеуметтік кәсіпкерлік заң тұрғысынан қолдау тапса нұр үстіне нұр болар еді, дейді форумға қатысушылар. Бас қосу мемлекет пен үкіметтік емес ұйымдар және бизнес саласының бір алаңда келіссөздер жүргізуге мүмкіндік берді. Шара ертең де жалғасын табады. Әзірге менде бар ақпарат осы. Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Мансұр Есқожин болады.